Театр тарландары мен арландарының басын қосатын дүбірлі дода жыл сайын өткізіледі. Театр көктемі табиғаттың тамаша лебімен келіп, рухани байлық тарту етеді. Ал биылғы фестивальдің бітімі бөлек, орны ерек. Себебі қазақтың тұңғыш режиссері Жұмат Шаниннің құрметіне 125 жылдық мерейтойына арналды. Жеңімпаздарды марапаттамас бұрын облыстық мәдениет басқармасы асылдың тұяғы Жұмат Шаниннің немерелері Райхан және Жанат Шаниналарға сый сияпат көрсетті. Аталарымыздың әруағы риза болсын деймін. Рахмет, әкімшілікке, мәдениетті Түрксойға, облыстық мәдениет басқармасына әйтеуір Шымкент халқыма. Байқаудың бас бәйгесі Астана қаласы әкімдігінің жастар театрына бұйырды. Әлемдік аренада ойып қойған орны бар. Қазақ драматургиясының да төл туындысына айналған Уильям Шекспирдің Асауға тұсау комедиясын сахналаған болатын. Әй, кетші одана сен! Мінсі маған, кәй! Екі дүние есігі, ер түріктің бесігі Түркістан театры бәйгенің бірінші орнын қанжығаға байлады. Тың туынды өзгелерге ұқсамайтын ере қойылым көрсеткен олар көрерменін күлдірді де жылатты да. Фестивальдің алғашқы күнде өнер көрсеткен Райымбек Сейтметов атындағы Түркістан сазды драма театры Георгий Хугаевтың Қарашекпен қойылымын сахналаған еді. Жануар болып сөйледі, есек болып ақырды, әттеш болып шақырды. Қасқырдай қорқау, қояндай қорқақ болды. Олардың бұл өнері есіл еңбегі ескерілді де. Қиянның қаншалықты мұқ деген байға көрейді. Байға! Арбай көрем! Ей, басырай, деп шық! Сен айдатын мүліңді көйді шай! Ормай ақ көйді. Мен қазір саған бұрын қосыр емеспін. Менің әді Крис Шаппар. Қазір өтсіз болмай. Крис Шаппарда қоян да қасқырмаған. Ал екінші орынды емденген Абдул Момунов атындағы Қырғыз ұлттық академиялық театры түркі халықтарына орта Қорқыт ата қойылымын алып келгене де естеріңізде болса. Қойылым авторы Қайрат Иманалиевтің айтуынша, олар елімізге қазақ халқын бауырлас деп білгені үшін Жұмат Шаниннің әруағын сыйлап келген. Тұңғыш режиссер Шаниннің юбилейінен алған екен бұл фестиваль. Андықтан біз өте қуаныштамыз. Қазақстанда жалпы түрк елдеріне ұлы шаһар болған Түркістанда осындай ел аралық, халықаралық түрк тілді мемлекеттердің фестивалін өткеніне біз өте қуаныштамыз. Үздік үштікті қорытындылаған біздің өңірдің театр тарландары болды. Жұмат Шанин атындағы облыстық академиялық қазақ драма театры мен Әзілсқақ және сатира саңлақтары қола жүлдені өзара бөлісті. Академиялық театр Думан Рамазанның Абылайханның арманы спектаклін сахналаса, өңірдегі жалғыз Әзілсқақ театры Гальдонидің Екі мырзаға бір қызметші комедиясын қойды. Әр театрдың қойылымында бас рөлді сомдаған актерлар түгел марапатталса, үздік ер адам номинациясы орыс драма театрының актері Олег Сардаққа бұйырды. Ал үздік әйел аталымы бойынша Астана жастар театрының актрисасы Айнұр Рахипова Катерина рөлі үшін марапатталды. Фестивальдан ешбір театр жүлдесіз қайтқан жоқ. Қатысқан үшін алғыс хаттар, номинациялар, ақшалай сыйлықтар алды. Лаура Сарман, Руслан Асиров, Шумахан Надиров, Роман Пірімқолов, Нар Ньюс.